Түркістан облысының 40 тәжірибелі педагогы Түркия республикасына іс сапармен барды. Халықаралық бағдарлама елбасының жолдаудағы ұстаз мәртебесін көтеру туралы тапсырмасына сәйкес жүзеге асып отыр. Басты мақсат екі ел арасындағы білім және ғылым саласындағы байланыстарын дамыту және жылдар бойы еңбек етіп келе жатқан мұғалімдердің еңбегін бағалау. Аталмыш жоба Түркістан облысының ұйытқысымен Қазақстанның Стамбулдағы бас консулдығының қолдауымен жүзеге асып отыр. Түркістан облысының 16 ауданынан келген ұстаздар сапардың алғашқы күнінде Стамбулдағы Абай атындағы мектепке барды. Сондай-ақ топ бір апта бойы Түріктің белді оқу орындарын аралап, білікті мамандарынан арнайы дәріс алады. Мұндағы мемлекет және жекеменшік мектептердегі оқу үдерісімен танысады. Айта кеткен жөн, өткен жылдың өзінде 150-ге жуық ұстаз Түркияның бірқатар оқу орындарында тәжірибеден өткен. Аталмыш үрдіс биылда жалғасын таппақ. Осы түрк еліндегі бағдарламамен біздің Қазақстандағы бағдарламалардың арасында кішкене айырмашылық бар екенін, біз оны өзіміздің елімізде қолданысқа енгіземіз деген үміттеміз. Ал енді мұны осы білім мекемелерінде бізге жағдай жасап, қолдау көрсеткен Қазақстанның Стамбулдағы бас консулы Бауыржан Абдурахманов мырзаға, және де өзіміздің облысымыздың әкімі Жансейіт Қансейітұлы Түймебаевқа алғысымыз шексіз.